Айгезбе тұқым қуалай ма? Халық арасында ұйқылы-ойлы төсектен тұрып жүретіндерді, сөйлетіндерді айгезбе дейді. Медицина тілінде ол сомнамбулизм деп аталады. Көп жағдайда айгезбені айдың толуымен байланыстырады дегенмен, мамандар бұл тұжырымды жоққа шығаруда. Статистикаға сүйенсек, әлемдегі адамдардың 2,5% айгезбеге шалдыққан. Бұл дерт ересектерге қарағанда балалар арасында жиі кездеседі. Әдетте айгезбе терең ұйқыға кеткенде пайда болады, сондықтан болар. Айгезбелік жасап жүрген адамды ояту қиын, сондықтан олар түнде болған жайттарды есіне түсіре алмайды. Айгезбе кезінде адамдар көп жағдайда ұйқылы-ойлы төсектен тұрып жүреді, әңгіме айтып, сұрақтарға жауап береді. Тіпті, кей адамдар ас әзірлеп, көлікте айдайды. Десе де айгезбе стомасы ұзаққа созылмайды. Айгезбелер бірнеше минутқа тұрып, қайта ұйықтап қалады. Айгезбенің негізгі себептері қандай? Айгезбенің негізгі себебі белгісіз болғанымен, оған бірнеше фактор әсер етуі мүмкін. Мамандардың пікірінше, ең басты фактор ол әрине стресс, күйзеліс. 2016 жылы жүргізілген зерттеу нәтижесіне сүйенер болсақ, 193 пациенттің ұйқысын саралау барысында күні бойы күйзеліске түскендер айгезбелікке бейім екені анықталған. Ал канадалық ғалымдар жүргізген зерттеулер барысында айгезбе тұқым қуалайтын ауру екеніне көз жеткізді. Сондай-ақ, дәрі-дәрмек, ішімдік және ұйқы режимінің бұзылуы айгезбенің пайда болуына ықпал ететін көрінеді. Құрметті достар, сіздер тағы да қызықты қандай деректерді білесіздер? Білгендеріңізді бізбен бөлісе отырыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.